Ал енді тұрмысқа шығып шықпауда, бұл сұрақ, тұрмысқа шығып шықпауда менде ерік бар ма, жоқ па, жоқ алды, Аллах маған ол жайында ерік берген ба, бермеген ба? Мысалы, менің үйлене алмай қалуым, менің еркімсіз болып жатқан дүние ма? Не, әлде Аллах тағала, мәселен, біз өткенде бөлдік қой, адам баласының денесінде адамның еркінсіз болатын нәрсе бар, адамның еркіне байланысты болатын нәрсе бар. Үйленіп, үйленбеу адамның еркіндегі нәрсе ма, еркінде емес болған нәрсе ма деген сұрақтың артынан шығып жатыр бұл нәрсе ше. Жалпы мен мысалы өзім, бұл кісіні қояйын да өзімді алайын. Мен ер жеттім, жасым үйленетін уақытқа келді. Үйленудің бүткіл жағдайын бәрін жасауым керек. Иә, үйленуге керек болған шариғаттың шеңберіндегі үйленуге керек болған бүткіл нәрсенің бәрін жасау бұл менің қолымдағы дүние. Ал енді мен бір жыл әрекет жасадым, екі жыл әрекет жасадым, үш жыл әрекет жасадым, он жыл әрекет жасадым, жиырма жыл әрекет жасадым, сонда да үйлене алмасам, онда мен Аллах тағаладан жаңағыдай осы өмірде осы үйлене алмау деген нәрсені мен үшін сынақ деп қабылдаймын. Бұл менің мұсылманның ұстанымы. Бірақ бір жыл үйлене алмадым да Құдай менің пешеніме үйленбеуді жазған екен, значит маған үйленбеу қайырлы екен деп айтуға болмайды. Мен өліп кеткенге дейін, иә, өтіп кеткенге дейін не істеймін? Үйленуге әрекет жасаймын. Себебін жасаймын, бірақ өліп кеткенге дейін үйлене алмай кетсем, ол мен үшін сынақ. Бізде адамдарда бір азғантай ғана уақыт әрекет жасайды да, кейін сол әрекетіне сай нәтиже болмаса, сразу Құдайға жауап қойып, үндемей отыра береді ғой. Бұл қате пікір. Бұл бизнесте болсын, жұмыста болсын, істе болсын, кез келген бізге тәклиф болған, ерік берілген кез келген нәрседе біздің сеніміміз солай. Мен бүкіл күш жігерімді, қуатымды салып, шариғаттың шеңберіне сай сол нәрсенің жүзеге асуына бүткіл нәрсенің бәрін жасаймын. Алла нәсіп етсе, альхамдулла деймін, Алла нәсіп етсе сынақ деп сабыр қыламын. Жақсы ма? Енді ер кісіге оңай шығар, әйел кісіге қиын ғой дегенде бір не бар, сөз бар. Бірақ дегенмен бізде шариғатымызда бір жақсы бір қолға алынған дүние бар, бірақ өкінішке орай қазір ол қолданыста жоқ десек те болады. Мысалы, мен өзімнің балама қыз іздегенім сияқты өзімнің қызыма күйеу іздеуім керек негіз. Әсілінде ше, мысалы, менің 18 жыл мәпелеп өсірген қызым бар. 18 жыл тұмсықтыға шоқтырмай, қанаттыға қақтырмай. Енді өзіңіз ойлаңыз, сол сіз мүлде хабарсыз, мүлде білмейтін ешқандай оның өткен өмірінен, оның ұрпағынан, әулетінен ешқандай хабары жоқ болған бір жерге шығып кеткені жақсы ма? Жоқ, ол сіз танитын бір жерге барғаны жақсы ма? Әлбетте сіз танитын бір жерге барғаны жақсы. Ондай болса мен өзімнің қызыма қандай, балама қандай қыз іздегенім сияқты қызыма да сондай күйеу іздеуге әрекет жасауым керек. Өкінішке орай қазіргі таңда бұл теманы қозғасаң, не қызыңнан құтыламай жатсың ба деген сөзді айтады. Немесе ағасына, сен қарындасыңа жақсы күйеу ізде десең бір, сен не деп асың, қарындасың ба, сен ешкімге тимеу керек, менің қарым. Сен қарындасың ешкімге тимей өтпейді ғой өмірде. Ол қалама бір күні бағы ашып біреуге тұрмысқа шығу керек қой. Сол тұрмысқа шығатын адамды өзің танитын, өзің білетін, отбасынан хабар бар, сенімді адам болса, ол болашақта сол екі әулет пен отбасының жақсы өмір сүріп кетуіне өте үлкен пайдасын тигізбей ма? Пайдасын тигізеді. Қазіргі таңдағы ажырасулардың көптеген пайыздары туған туысқандар, ағайындардың арасындағы темалардан пайда болады. Менің алдыма мысалы 5 адам келсе, 5 адам отбасында ажырасып кетейін деп атқан ер мен әйел ұрсып қалған 5 адам келсе, соның үшеуінде семьялары араласқан. Ер мен әйел жақсы, қыз бен бала әдемі, идеальный, бір-бірін жақсы көреді. Яғни, иә, дұрыс, бір-бірінде кемшіліктер бар, жоқ емес, бар. Бірақ мына жақтағы мамасы, әкесі, әпкесі, ағасы, тәтесі, көкесі бұл семьяны, анан келінді шұқылайды, баланы шұқылайды. Қыз жақ бала үйтпей жатыр, бала бүйтпей жатыр, бала жақ келін бүйтпей жатыр, келін сүйтпей жатыр деген сияқты сөздермен ажырасып жатқан 5 әулеттің үшеуі қыз бен баладан емес, проблема жан жақтан пайда болып жатыр. Осының алдын алу үшін кез келген ата-ана, кез келген бала, кез келген аға өзінің қарындасына, өзінің қызына болашақ жарды, мәселен, өзінің араласқан жолдас балдары болады, өзінің араласқан, өзі білетін, танитын жігіттер болады, бауырлар болады. Сондай, не болмаса, өзі танитын әулеттің балашағасы болады, өзінің баяғы кластасының баласы болады. Сондай нәрселерді біздің үйде бір қыз бар деген сияқты ескертіп отырып, жақсы-жақсы жігіттерді көз астына алып қойып, бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алып келген шариғаттағы сүннет амал.
Ал енді бұл қарындасымыздың да осындай бір несі бар басында, осындай бір дүниесі бар. Тұрмысқа шығуға әрекет жасайды, бірақ тұрмысқа шыға алмайды. Біз айтамыз, біз өміріміздің соңына шейін үйленуге, не болмаса тұрмысқа шығуға байланысты шариғат шеңберінде, шариғат шеңберіндегі бүткіл жағдайларды жасаймыз, бүткілін істейміз, бірақ өміріміздің соңына шейін үйлене алмай кетсек, өміріміздің соңына шейін тұрмысқа шыға алмай кетсек, мұсылмандардың сенімі бойынша бұл Аллаһ Тағаланың маған берген бір сынағы деп сынақ ретінде қабылдаймыз. Хайыр деп қабылдаймыз. Және ұмытпаңыз, мұсылман адамның өмірі бұл өмірмен таусылып қалмайды. Мұсылман адамның өмірі әсілінде өлгеннен кейін басталады. Мұсылман адамның рахат өмірі, мұсылман адамның бақытты өмірі, мұсылман адамның хақиқи шынайы өмірі ол қайтыс болғаннан кейін басталады. Өйткені біз үшін бұл өмір азғантай ғана қамшының сабындай болған сынақ әлем. Ал қиямет ол мәңгі әлем. Иншалла бұл қарындасымызға да айтатын нәрсеміз, шариғат шеңберінде тұрмысқа шығудың жолдарын қарастыру керек. Өйткені қазіргі заманда түрлі-түрлі себептерге байланысты біз бұл тақырыпта біраз сөз қозғағанбыз. Негіз ата-аналардың да біраз кінәсі бар, ағайындардың да біраз кінәсі бар, жеңгелердің біраз кінәсі бар, бұл жерде жұмыс жасамаған. Баяғыда сөз болушы еді ғой, не дейді, қызды жеңге бұзады, жеңгені теңге бұзар деген сөздер болушы еді. Олар жұмыс жасамай қойды, әулеттер жұмыс жасамай қойды, ағалар дұрыс мән бермей қойды, жан-жағындағы туысқандар дұрыс мән бермей қойды, әулет мән бермей қойды. Сол себепті көбінесе отырып қалып жатқан, немесе үйлене алмай жатқан балдар менен қыздарымыз жоқ емес. Одан кейін тағы да бір нәрсе, үйлену мәселесінде анау көп проблемаларымыз бар. Үйленуді бір өте үлке қиямет қылып жібергенбіз айтқан кезде. Үйлену қазір қиямет. Бәлем, қиын, қиындатып ағамыз. Шариғатта үйлену деген қыздың махрын бересің де, бір қойды сойып жіберіп, осы өзінің ауылдастарына үйленгендігін жариялайсың болды. Үш ақ нәрсемен бітеді. Бір қойың, ең жақсы қойың, бізде 100 мың теңге ма? 100 мың теңге нормально қоя аласың ба? Жақсы шертіп жіберіп 100 мың теңге бір қой. Жақсылап келісе алсаң, махырды бір 200-300 мың бітіре алсаң болады. Махырда. Одан кейін жаңағыдай сол қойыңды ауылдағы 5-6 жаңа әулеттердің басын қосып, соны бір осы пәленшенің баласы мен пәленшенің қызы үйленіп жатыр екен деп жариялау, бұл шариғат қойған талаптар. Мен енді ар жаққа қарай біз қосқанбыз тағы да. Неше түрлі оның 9-ы, анау өлі тірісі, әке ақысы, сүт ақысы, оның қалың малы, артынан келетін киімдері, анау мынау қылатта сөйтіп тағаны 4-5 миллионға апарады. Сөйтіп 4-5 миллионға апараса, сияқтың мәлі? Ораз 4-5 миллион жоқ оразың қалтасында. Өз үйленгісі келеді, бірақ қалтасы не жоқ? 4-5 миллион жоқ. Үйленейін десе ол болмайды. Амалсыз не ап қашып кетеді, не үйлене алмай жүреді. Ап қашып кеткеннің өзінде ар жаққа қарай несі болады тағы да? Өте үлкен проблемасы. Сол үшін бүкіл осы елдегі үлкен адамдар, ақсақалдар дейміз, билер дейміз, ауыл билер дейміз, үлкендер осы нәрсені кішкене азайтса, ораздың қалтасы көтере алады. Хотя бы миллионға апарса болады ғой, миллионға апарса жете ма саған? Не жетеді? Миллионға апарсын, азайтып, миллионға апарса ше, көп адамдар үйленіп, көп адам тұрмысқа шығып алатын еді. 250 мың теңге үйленген 8 бала шағасы бар. Машалла. Осы нәрсе бар.